Абылай ханның дүниеге келуі. Абылай дүниеге келерде анасы босын алмай 6 күн қиналады. Әрі берден соң жан ауырғанда, о жаратушы Тәңірім, жанымды қинамай ал деп, 6 қанат ақ үйдің керегесінен ұстап сілкілегенде киіз үй шайқалады. 7-ші күні мәртебеден үлкен астан шыққан бұрымды Ақай әулие ауылға жақын маңнан түйемен өтіп бара жатып, сол маңдағы кезескен келіншектен «Анау, 6 қанат ақ үй қалай-қалай шайқалады» деп сұрайды. Жас келіншек иіліп сәлем салып, «Апа, ниетіңізді періште қабыл етсін, перзент босын алмай жатқан өзіміздей бір келініңіздің жан айғайы» дейді. Істің жайын ұға сала Ақай әулие түйесін бұрып, 6 қанат ақ үйге қарай жүреді. Дауыс жетер жер, араға шықтық қалғанда түйесінен түсіп алып, қобызын қолын алып, ақ шанағын сыпырып, адыра жаның босасын деген сарынды тартқанда, үй ішіндегі босын алмай жатқан келіншек бірден сылқ етіп, тәтті ұйқыға кетеді. Мынау сарынды естіген ел Ақай әулиенің жанына жиналып қалады. Әулие ашуланып, «Ниеттеріңе Тәңірім текті ұл берейін деп тұр, тесіліп неге қарайсыңдар? Тез арада киіз үйге жетпейтінде етіп, төрт құбыласына от қойыңдар» деп бұйырды. Ақай әулиенің айтқанын азаматтар бұлжытпай орындады. Арада сүт пісірім уақыт өткенде шырылдаған нәрестенің дауысы естіледі. Бірақ дүниеге келген перзенттің денесі қан сияқты қып қызыл болып түседі. Көреген Ақай әулие су тола торсығын түйесінен түсіріп, «Мынау түкті баба шашты әзіздің басындағы жыл бұлақтың тұмбасы, осы суға тұз салып, жұмасына бір рет сәбиді шомылдыра беріңдер. Арғысын бір жаратушымен ата бабасының әруағы шешер, тұсауын қызыр кесер, ер жетер, бәрі де өтер» деп ойланып тұрып, «Мынау перзентіңнің алдағы ғұмыры бір мүшеге толғанша шет қалады. Мүшесінен асқанда айналасы өрт болады, екі мүшеге толғанда айтқаны серт болады, ал тіл тигізіп қол көтерген мерт болады» деп дәм ауыз тиместен, «Қанағатым қанамнан асып түсті» деп түйесіне мініп жол жүріп кеткен екен. Ақай әулие Қыпшақтың шашты атасынан тарайтын Уәли Бекей Сұлтанның жалғыз қызы. Ешқашанда тұрмыс құрмаған, атақ байлықты тәрк еткен, ақ төсекке талақ айтқан, ел аралап ұлы қазақ халқының тектілерінен қалған ақиқатын айтқан жан. Ел жиналып жаңа туған перзенттің атын Аңырақай қойды. Аңырақай жылына толғанда денесіндегі қып-қызыл терісі түлеп оң иығына сәбидің алақандай қызыл таңбаға айналып қатып қалады. Ақай әулиенің айтқаны тура келеді. Аңырақай 4 жасқа толғанда Қара Қытайдың көрегені Найжай суға керуен тартып келген парсы елінің жұлдыз қағара көңіліндегі сырдың ұшын ағытып, қазақ елінде бір текті туылды. Шыңғыс қахандай жеріңді тартып алып, еліңді тентіретіп тынысыңды тарылтатын кемеліне толмаған перзент көрдім. Қазірден қамданбасаң қапыда кетесің. Себебі қазақ еліне бірнеше рет жорық жасап, байлыққа кенеліп отырсың. Тектілер құн кессе тоғыз сұрайды, сол уақытта халқың тонның жамауына зар болады деп айтқанда Найжай судың түрі қашып, «Иә, қазақтың тектілері кеңірдегімде тұр. Кіндігіме түссе, жаһанды жаулап алар едім» деп түнереді. Сол жылы күз айында Қара Қытайдың мың найзасы жасырын жолмен түнде жүріп күндіз тығылып келіп, бұл жаулы сұлтанның ауылын үрерге итін, сығарға битін қалдырмай, үлкеннен бесіктегі сәбиіне дейін құрбан етеді. Бұл сұмдыққа Қара Қытайдан мың найзаның кеткенін керуеншілер жеткізгенмен, Қанайдатқа арғын аға баласы Нұршайқымен 4000 қолмен келгенмен ауылды түгел қырып кеткен Қара Қытайдың мың найзасымен қанды қырғын басталып, бірінде жіберместен бәрін өлтіреді. Нұршайқы батыр, «Жауға, жалан қылышқа бүгілмеген белім, келген жолымыз бекер болды ма» деп жүресінен отыра кетеді. Осы уақытта қырылған ауылға жіті көз жіберіп тұрған Қанайдатқа ауылдың шығыс тұсында лапылдап жатқан шаңырақтың алдында төңкеріліп жатқан қазанның қимылдағанын байқайды. «О Тәңірім, арымнан жаным садаға, елімнен жолым садаға, тілеуімізді құрғата көрме» деп атынан түсіп төңкерілген қазанды көтеріп қалғанда еңселі азаматтың кіндігіне жетердей
Oranın içinde iki gözünün ot şaşkan tört jasar aңыра кайды көрөт. Нұршайқы батырды шақырып, сарбаздарды қайтар, елге бара берсін, соңдарынан жетеміз дейді. Сарбаздар кеткен соң, аңыра қайды алып, бір жылқыны сол жерге көкбөрінің рухына құдай атап, етін жеті жерге үйіп, аңыра қайды жан баласына көрсетпестен Нұршайқы батыр екеуі Төле бидің қосаран жайлауына тартады. Түн ауып, жеті қарақшы жұлдызы жинала бастағанда Төле бидің шаңырағына келіп түседі. Бұл қайсың ей деген қос қызметшінің басын Нұршайқы батыр шауып түседі. Төле би сатырлаған дыбыстан шошып атып тұрады. Бидің бәйбішесі отырар шамына от жаққанда кіріп келген алып денелі Нұршайқыны көргенде талып қалады. Төле би бірден танып, қанайдатқа қабақпен белгі беріп, өзіңнен басқа жан бар ма дегенін түсінеді. Ешкім жоғын айтқанда қанайдатқа тоңға ораулы аңыра қайды көрсетіп, мынау баланың сүйегін сілкіп теміретесің, етін суытып сіңіретесің, етек жеңін жинағанша ата тегін сұрамайсың, сұрасаң тіл тартпай кетесің деп қылышын қынабынан жартылай суырып сарт етті. Көпті көрген Төле би бірден түсініп, аузымнан сөз шығарда ажалым бұрын жетсін деп аңыра қайды алып қалады. Қанайдатқа мен Нұршайқы батыр ешкімнің көзіне түспей келгеніздермен кетеді. Төле би аңырақайдың атын есейіп, аты шулы шайқасқа дейін жасырып, нағашымның баласы тұлдыр жетім деп, қораштау кейіндіріп елден оқшау ұстап, бірде түйе бірде жылқы баққызып, аз сөйлейтін жұмбақ жан ғып азаматқа айналдырады. Бұл да тектілердің ел басқарудағы көрегендіктері еді. Асыл тұлғаларын дайындаудың жау көзінен таса етіп, сан жолдарының бір ет, елден де жаудан да таса етіп, сан қилы ұрыс тәсілдерін үйретіп, ұлт құндылықтарын бойына дарытып, алғашқы шайқасқа шыққанға дейін аңыра қайды дала ұрысының барлық тәсілін үйретіп, сонымен қатар 17 тілді меңгертіп, Төле би көзден жасыру үшін түйеш етіп, тектілердің аманатын орындап шығады. Аңыра қайдың жауына қолданатын бірінші тәсілі, көзілеспейтін шапшандықпен жылан айыр семсерін суырып алып, қос қапталынан келген дұшпанның басын алша мойынды талша үзейін деп топша қағып түсіретін. Аңырақайдың көзінің өткірлігі сондай шауып бара жатып, жердегі іздің қайда қалай бұрылғанын білетін елден ерекше қабілеті бар еді. Оң қолында бір өгіздің күші, сол иығында барыстың ұшқыр жанары мен барыстың шапшаңдығы бар еді. Содан жау құдды бір маңдай алды тауға соғылғандай бірден кейін шегінуге мәжбүр болатын. Түпті баба Шаштазиздің басындағы ағып жатқан суы жыл бұлақ деп аталуы, жылына бір рет сүт пісірім мезгілде наурыз айының ішінде әппақ сүтке айналып түлейді екен. Сыпыра шежіреші Әлиасқар Байғытұлының өсиетін жеткізген ұлы Ақпантай Байғұтов пен Асан Тұрабаев.